Жуырда ғана жұмыс істеуге рұқсат алған экс-министр Елжан Біртанов қайтадан үй қамаққа жабылуы мүмкін. Себебі прокурорлар бұрынғы шенеуніктің сыртқа шығуына тыйым салу санкциясының мерзімін ұзартуды сұрап отыр. Сөйтсе, мемлекеттік айыпталушылардың айтуынша, бұрынғы шенеунік үй қамақта болған кезде негізгі ережелерді өрескел бұзған. Бүгін атышулы Біртанов ісі бойынша нақты қандай айыптардың тағылып жатқаны да белгілі болды. 1,5 миллиард теңгені талан-таражға салғаны да айтылды. Қомақты қаражат қайда кеткен? Кезекті сот отырысынан Арай Сүгірбай хабарлайды. Ол бізбен дәл қазір байланыста. Арай, кеш жарық, сонымен заң өкілдерінің дәйектері қандай? Арай. Қайырбек, алдын ала сот отырысы бірер сәт бұрын ғана аяқталды. Экс-министрге қатысты жаңа мәліметтер жарияланды. Нақтыласақ, Елжан Біртанов пен оның орынбасары Олжас Әбішев 1,5 миллиард теңге бюджет қаражатын талан-таражға салынды деген күдікке ілініп отыр. Прокурор Төлеген Жараспаевтың сөзінше, денсаулық сақтау министрлігі 2015 жылы Хорватияның Эриксон Никола Тесла компаниясымен елімізде бірыңғай ақпараттық жүйені орнату үшін 17 долларға келісімшарт жасасқан. 3 жылдан кейін Біртанов мәліметтер қорын пайдалану туралы бұйрыққа қол қойған, алайда Жараспаевтың сөзінше жүйе әлі күнге дейін іске қосылмаған. Бұған қоса прокурор үй қамақта отырған Біртановтың сот белгілеген шектеулерді бірнеше рет бұзды деп отыр. 2020 жылдың 24 қарашасында бұлтартпау шарасына өзгеріс енгізілгеннен кейін экс-министр Швеция елшілігіне хат жолдаған, яғни жоғарыда аталған компаниямен ақпараттық жүйенің орнатылғандығы туралы растайтын құжат көшірмесін сұратқан. Істің тергеуі әлі аяқталмағандықтан мемлекеттік айыптаушы бұрынғы денсаулық сақтау министрінің үй қамақ мерзімін 1 айға, яғни 14 маусымға дейін ұзартуды сұрап отыр. Бұған қоса медициналық мекемеге баруды қоспағанда үйден шығуға толықтай тыйым салуды өтінді. Айта кетейік, бүгін бұлтартпау шарасына өзгеріс енгізу туралы кезекті сот отырысы өтті. Нақты ешқандай үкім шығарылған жоқ. Үзіліс жарияланды. Ертең сағат 10-да іс жалғасады деп күтілуде. Сондықтан ертең нақты ақпараттарды толығырақ айтатын боламыз. Қайырбек, менде бар ақпарат осы. Соған қарағанда іс қарқын алған сияқты. Рахмет. Еске салайын, атышулы Біртанов ісіне қатысты кезекті сот отырысынан репортаж ұсынған Арай Сүгірбай.